Адамдар сатып алды Әбішұлы кім? Неге ислам орталығына оның атын қойдыңдар деп атыр? О, халқым, пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям адам өлгеннен кейін оның барлық амалдары кешіледі. Жалғыз үш қана амал қалады деді. Соның бірі жақсы перзент деді, қараңыздар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір қари болса, қиямет күні сол қари Құран жаттаған, соған амал қылған қари болса, тозаққа үкім қылынған 10 туысқанын шафағат қылады деген. О, халқым, Қайрат Сатыбалдының саған мешіттерінің есебі жоқ білесіздер. Қанша-қанша медреселерге сүйеніп шығып жатыр. Қанша-қанша қарлардың шығуына себеп болып жатыр. Атам қазақ айтады. Майлықожа, тау басында жел жүрер, жол үстінде ел жүрер. Мынау жатқан қара жер кезегімен жеп жүрер. Әкесі өлсе орнына баласын әйбет деп жүрер. Орнында бар оңалар Құдайа шүкір деп жүрер. Осындай Қайрат Сатыбалдыдай, Саматтай артында ұлы қаған, ұлдар қаған Сатыбалдағаның арманы жоқ бауырлар. Қабырына өзінің перзенттерінің қыған жақсы амалдарының барлығы қабырына оның ағып тұр. Сіздер де мен осындай миллион-миллиондаған долларларыңызды сарып қылып, салыңыздар да әкелеріңіздің атын беріңіздер. Туғанда олда не пайда? Атаның жолын қумаса дейді. Ол атаның жолын қумағаннан кейін, атаның бағын көтермегеннен кейін, өліп қалған атаның рухын көтермегеннен кейін, туғанда олда не пайда? Соның үшін баған біздің бәріміз разы болдық. Әлхамдулилла. Әлхамдулилла. Қайрат Сатыбалды мен 15 жылдан бері істеймін. Оның барлық ісін білемін. 25 жастан бастап сажаға басын қойған, сонда генерал болғанда да 5 уақытын алдын тастамаған қазақтың абзал ұлының бірі. Әлхамдулилла, қазақтың ханы әр азаматы осындай болса, Рәббім Қайраттың өмірін ұзақ қыл, денін сау қыл, мерейін биік қыл, өсердегі 20 мың адамды оқитын орталықты Қайратпен бірге салуымызды және сондай бір Жәннәтіл Фердаусиді армандағандармен салуды біздерге нәсіп қылдырғым. Сатыбалды ағамыздың пенделікпен қылған күнәларын кешір. Рәббім, сен ғафур рахимсің. Құран-ы Кәрімде Алла субханаһу ва тағала ширк пен күфірден басқаның бәрін кешіремін деген Рәббім, баршаларымыздың осы Сарыағаш медресе колледжіне қарасып жатқан барлық мұсылмандардың, Жәннәтіл Фердаусиді армандаған барлық мұсылмандардың мерейлерін биік, екіден жүздерін жарық қыл. Аллаһу акбар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.